Сәлеметсіздер ме? Бүгін мен сізге өте маңызды, бірақ көптеген әйелдер айтуға ұялатын, кейде тіпті білместен жүретін бір тақырып туралы айтып бермекпін. Егер сіз бірнеше айдан бері бала жоспарлап жүрсеңіз де нәтиже шықпай жатса, немесе етеккіріңіз бұрынғыдай тұрақты болмай, кейде ерте, кейде кеш келсе, немесе жай ғана өз денеңізде бір нәрсе дұрыс емес секілді сезінсеңіз, бұл видео нақ сізге арналған. Себебі бүгін сөз болатын мәселе жасырын, көрінбейтін, бірақ өмірдің ең маңызды кезеңдерінің бірін, ана болу мүмкіндігін тікелей анықтайтын мәселе. Оның аты овуляцияның болмауы. Медициналық тілде ановуляция деп аталады. Мен көп жылдан бері гинекологиялық тәжірибемде осындай жағдайларды жиі кездестіремін. Жас, сау көрінетін, спортпен айналысатын, дұрыс тамақтанатын әйелдер келеді де, дәрігер, неге жүктілік болмай жатыр деп сұрайды. Ал зерттеу жүргізгенде овуляция болмай жатқаны анықталады. Ең қорқыныштысы, көп жағдайда әйелдің өзі бұл туралы білмейді. Себебі етеккір келіп тұрады, циклы да өзінің ойынша қалыпты, бірақ шын мәнінде овуляция болмайды. Осыны ановуляторлы цикл дейміз. Сонымен бастамас бұрын бір нәрсені түсінейік. Овуляция дегеніміз не, және ол неге соншалықты маңызды? Овуляция дегеніміз не? Әр әйелдің аналық безінде, оны ғылыми тілде аналық без немесе жұмыртқа жатыр деп те атайды, миллиондаған жұмыртқа жасушасының бастамасы бар. Бұл сан туылғаннан бері бекітілген, өмір бойы жаңа жұмыртқа жасушасы пайда болмайды. Тек барлар азая береді. Әр ай сайын гормоналды жүйенің басқаруымен бір топ жұмыртқа жасушасы өсе бастайды. Солардың ішінен бір ғана, кейде екеу жетіліп аналық безден шығады. Осы процесс овуляция деп аталады. Овуляция болу үшін миымыздағы гипоталамус пен гипофиз, содан кейін аналық бездер бір-бірімен нақты үйлесімде жұмыс істеу керек. Гипофиз фолликул ынталандырушы гормон, қысқаша ФЦГ, және лютеиндеуші гормон, қысқаша ЛГ деп аталатын гормондарды бөледі. ФЦГ фолликулдың өсуін ынталандырады, ал ЛГ-нің күрт көтерілуі жұмыртқа жасушасының аналық безден шығуын тудырады. Бұл овуляция сәті. Егер осы гормоналды тізбектің қандай да бір буыны бұзылса, овуляция болмай қалады. Овуляция тек жүктілік үшін ғана емес, жалпы әйел денсаулығы үшін де маңызды процесс. Себебі овуляция кезінде пайда болатын сары дене прогестерон гормонын өндіреді. Ал прогестерон жатыр қуысының қалыпты дамуын қамтамасыз ететін, эндометрийдің тым қалыңдап кетуін болдырмайтын гормон. Егер овуляция болмаса, прогестерон да жеткілікті мөлшерде өндірілмейді. Ал эстроген үстемдігі басым болып қалады. Бұл ұзақ мерзімде эндометрийдің патологиялық қалыңдауына, тіпті эндометрий гиперплазиясына немесе қатерлі ісікке дейін апаруы мүмкін жағдайларды тудыруы мүмкін. Сондықтан овуляцияның болмауы жай ғана жүктілік болмайды деген мәселе емес. Бұл бүкіл гормоналды жүйенің теңгерімсіздігінің белгісі. Овуляция жоқ екенін қалай білуге болады? Көбіне әйелдер менің циклым тұрақты, демек овуляция болады деп ойлайды. Бірақ бұл әрдайым дұрыс емес. Цикл тұрақты болуы мүмкін, ал овуляция болмауы мүмкін. Керісінше де болады. Цикл тұрақсыз болғанмен, кейбір айларда овуляция болып тұруы мүмкін. Овуляцияның бар жоғын анықтаудың бірнеше жолы бар. Біріншісі базальды дене температурасын өлшеу. Овуляциядан кейін прогестерон деңгейінің көтерілуіне байланысты дене температурасы шамамен жарты градусқа көтеріледі. Және келесі етеккірге дейін сол деңгейде сақталады. Егер температура графигінде мұндай көтерілу байқалмаса, бұл овуляцияның болмауының белгісі болуы мүмкін. Екінші әдіс – овуляцияны анықтайтын тест жолақтар. Олар несепте лютеиндеуші гормонның күрт көтерілуін анықтайды. Егер бірнеше ай бойы тест жолақтар ешқашан оң нәтиже көрсетпесе, бұл да маңызды сигнал. Үшінші, ең дәл әдіс гинекологқа қаралып, циклдың 21-22 күнінде прогестерон деңгейіне қан тапсыру. Егер прогестерон деңгейі жеткіліксіз болса, овуляция болмаған деп есептеледі. Сонымен қатар, ановуляцияның жанама белгілері де болады. Етеккір алды синдромының болмауы немесе әлсіз болуы, кірпияз шырыштың сипатының өзгермеуі, кеуденің сінбеуі, көңіл-күйдің циклге байланысты өзгермеуі. Бұл белгілердің барлығы норма көрсеткіш емес, бірақ олар болмаса, дәрігерге қаралып тексерілгеніңіз жөн. Овуляция неге болмайды? Негізгі себептер. Енді ең маңызды бөлікке көшейік. Овуляция неліктен тоқтап қалады, немесе мүлдем болмайды? Себептер өте көп. Мен оларды бірнеше топқа бөліп түсіндіремін. Бірінші себеп
поликистозды аналық без синдромы. Қысқаша ПКЯ немесе СПКЯ деп аталады. Бұл репродуктивті жастағы әйелдер арасында анавуляцияның ең жиі кездесетін себебі. Бұл жағдайда аналық бездерде көптеген кіші фолликулдар жетіліп жатады, бірақ ешқайсысы толық жетілмей овуляцияға жетпейді. Себебі андроген деңгейінің жоғарылауы және инсулинге төзімділік гормоналды тепе-теңдікті бұзады. СПКЯ-ның сыртқы белгілері де болады. Бетте, кеудеде тым көп тік өсуі, терде акне, салмақтың артуы, әсіресе құрсақ аймағында. Екінші себеп қалқанша безінің жұмысының бұзылуы. Гипотиреоз, яғни қалқанша безінің әлсіз жұмыс істеуі, немесе гипертиреоз, яғни оның шамадан тыс белсенді жұмыс істеуі, екеуі де репродуктивті жүйеге тікелей әсер етеді. Қалқанша безі гормондары гипофиздің ФСГ мен ЛГ бөлуіне тікелей ықпал етеді. Сондықтан кез келген әйел овуляция мәселесімен келгенде ең алдымен қалқанша безінің гормондарына тексерілуі керек. Үшінші себеп пролактин гормонының жоғарылауы. Гиперпролактинемия деп аталады. Пролактин негізінен бала емізу кезінде көтерілетін гормон. Бірақ ол стресстен, ұйқысыздықтан, кейбір дәрі-дәрмектерден, гипофиздегі кіші ісіктен де жоғарылауы мүмкін. Пролактиннің жоғары деңгейі овуляцияны тікелей тежейді. Төртінші себеп дене салмағының шеттен тыс болуы. Не жоғары, не төмен. Май тіні гормоналды белсенді тін, ол эстрогенді өндіруге қатысады. Егер салмақ шамадан тыс артық болса, эстроген деңгейі бұзылып, овуляциялық цикл бұзылады. Керісінше, дене салмағы тым төмен болғанда, әсіресе дене майының пайызы критикалық деңгейден төмен түскенде, мидың гипоталамус бөлімі денеде жүктілікті көтеруге ресурс жоқ деген сигнал алып, овуляцияны толықтай тоқтатады. Бұл жиі спортшы қыздарда, қатаң диетада отырған әйелдерде кездеседі. Бесінші себеп созылмалы стресс. Стресс кезінде кортизол гормоны көтеріледі, ал кортизол гипоталамус, гипофиз аналық безосын тікелей басады. Көптеген әйелдер жұмыстағы қысым, ұйқы жеткіліксіздігі, эмоционалды толғаныс салдарынан айлап овуляциясыз жүреді. Тіпті мұны байқамайды да. Алтыншы себеп жасқа байланысты өзгерістер. 35 жастан кейін аналық бездегі жұмыртқа жасушаларының саны да, сапасы да азая бастайды. Бұл авариалды резервтің азаюы деп аталады. 40 жастан кейін бұл процесс жеделдейді. Ал перименопауза кезеңінде овуляциялық циклдер жиі анавуляторлы циклдермен алмасады. Жетінші себеп гормоналды контрацепцияны тоқтатқаннан кейінгі кезең. Кейбір әйелдерде гормоналды таблеткаларды қабылдауды тоқтатқаннан кейін цикл қалпына келуі бірнеше айға, кейде 1 жылға дейін созылуы мүмкін. Бұл жағдай постконтрацептивті аменорея деп аталады. Сегізінші себеп созылмалы аурулар. Соның ішінде бүйрек үсті безінің дисфункциясы, қант диабеті, аутоиммунды аурулар. Бұлардың барлығы гормоналды жүйенің жалпы жұмысына әсер етеді. Не істеу керек? Диагностика. Егер сіз бірнеше ай, әсіресе 6 айдан астам уақыт бойы жүктілікке жоспар құрып жатсаңызда нәтиже болмаса, немесе циклымызда жоғарыда айтылған белгілерді байқасаңыз, ең алдымен гинекологқа қаралу керек. Дәрігер сізге келесі тексерулерді тағайындауы мүмкін. Циклдың белгілі бір күндеріндегі гормоналды анализдер, ФСГ, ЛГ, эстрадиол, прогестерон, пролактин, қалқанша безінің гормондары және антимюллеров гормон. Ол авариалды резервті көрсетеді. Сонымен қатар аналық бездер мен жатырдың жағдайын бағалау үшін ультрадыбыстық зерттеу, фолликулометрия жасалады. Бұл әдіс фолликулдың өсу динамикасын бірнеше күн бойы бақылауға мүмкіндік береді. Диагностика нәтижесіне қарай себеп анықталады. Себебі емдеу тәсілі себепке толықтай байланысты. Бір науқасқа көмектескен ем екінші науқасқа мүлдем сай келмеуі мүмкін. Сондықтан интернеттен оқып өзін-өзі емдеу бұл жағдайда өте қауіпті тәжірибе. Шешу жолдары. Енді ем туралы сөйлесейік. Мен бұл жерде нақты дәрі-дәрмек атауларын және дозаларын айтпаймын. Себебі бұл әр науқас үшін дәрігердің жеке қарауымен ғана анықталады. Бірақ жалпы бағыттарды түсіндіремін. Егер себеп салмақпен байланысты болса, алдымен салмақты қалыпқа келтіру ұсынылады. Тіпті жалпы дене салмағының
5-10% жоғалту немесе керісінше жеткілікті деңгейге жеткізу көп жағдайда овуляцияны өз бетінше қалпына келтіреді. Бұл ешбір дәрі қажет етпейтін, бірақ ең тиімді әдістердің бірі. Егер себеп қалқанша безінің дисфункциясы болса, эндокринологпен бірлесіп қалқанша безінің гормоналды деңгейі түзетіледі. Содан кейін көп жағдайда овуляциялық цикл өз бетінше қалпына келеді. Егер себеп пролактиннің жоғарылауы болса, оны төмендететін ем тағайындалады. Ал бұл ем нәтижесінде де овуляция қалпына келуі мүмкін. Егер себеп СПКЯ болса, ем инсулинге сезімталдықты жақсартуға, гормоналды тепе-теңдікті реттеуге бағытталады. Кейбір жағдайларда овуляцияны ынталандыратын дәрі-дәрмектер қолданылады. Бұл тек дәрігердің қатаң бақылауымен циклды ультрадыбыстық зерттеу арқылы қадағалай отырып жасалады. Стресс пен ұйқы мәселесі болса, психоэмоционалды жағдайды жақсарту, ұйқы режимін қалыпқа келтіру, физикалық жүктемені азайту немесе керісінше жеңіл спортпен айналысу ұсынылады. Кейде тіпті 1-2 айлық демалыс, жұмыс кестесінің өзгеруі овуляциялық циклды өз бетінше қалпына келтіреді. Өмір салтының рөлі. Мен науқастарыма әрдайым айтамын. Репродуктивті жүйе бүкіл ағзаның жалпы жағдайының айнасы. Дұрыс тамақтанбау, ұйқысыздық, шектен тыс жаттығы, немесе керісінше қозғалыссыз өмір салты, темекі шегу, шектен тыс кофеин тұтыну, бұлардың барлығы гормоналды жүйеге әсер етеді. Сондықтан овуляцияны қалпына келтіру көбіне тек бір дәріні ішуден емес, бүкіл өмір салтын қайта қарастырудан басталады. Тұрақты ұйқы, күніне 7-8 сағат, дене салмағы қалыпты деңгейде, теңгерімді тамақтану, ақ уызға, кешенді көмірсуларға, пайдалы майларға бай тағам, осының барлығы гормоналды жүйенің дұрыс жұмыс істеуіне ықпал етеді. Мен бұл жерде нақты витаминдер мен дозалар туралы толығырақ бөлек видеода айтамын. Себебі бұл жеке үлкен тақырып. Әр адамға жеке қаралуы керек мәселе. Қашан алаңдау керек? Егер сізге 35 жасқа дейінсіз және 1 жыл бойы қорғанбай жыныстық қатынаста болып жүктілік болмаса, бұл дәрігерге қаралу керек уақыт. Ал егер сізге 35-тен асса, 6 ай ішінде нәтиже болмаса, тексерілу керек. Сонымен қатар циклыңыз үнемі тұрақсыз болса, айла бетек келмесе, немесе керісінше тым жиі келсе, бұл да дәрігерге қаралудың себебі. Жасыңызға немесе жүктілік жоспарлауыңызға қарамастан. Ең бастысы үрейленбеңіз. Овуляцияның болмауы көп жағдайда толықтай түзетілетін жағдай. Себебі анықталып, дұрыс ем тағайындалса, көптеген әйелдер қалыпты овуляциялық циклге оралып, денсаулықтарын да, жүктілік жоспарларында сәтті жүзеге асырады. Қорытынды. Сонымен бүгін біз овуляцияның не екенін, оның неге маңызды екенін, қалай анықтауға болатынын, неге болмай қалатынын және не істеу керектігін талқыладық. Есіңізде болсын, денеңіз сізге әрдайым сигнал беріп тұрады. Тұрақсыз цикл, етеккір алды белгілерінің болмауы, ұзақ уақыт жүктіліктің болмауы, бұның барлығы дәрігерге қаралуға негіз. Өз денеңізге мұқият болыңыз, уақытында тексерілуден қорықпаңыз, себебі ерте анықталған мәселе әрдайым жеңілірек шешіледі. Егер бұл видео сізге пайдалы болса, оны достарыңызбен бөлісіңіз, себебі бұл тақырып көптеген әйелдер үшін маңызды, бірақ сирек ашық айтылады. Келесі видеода гигиена және витаминдер тақырыбында сөйлесеміз. Сау болыңыздар.